қарағандыға қарасты пришахтинск елді мекенінде вандалдар мұсылмандар зиратын қасақана қиратып кетті адам шошырлық оқиғаны ұялы телефонына түсірген куәгер видеоны әлеуметтік желіге жариялады міне қараңыздар мұсылмандардың зиратына біреу келіп бәрін қиратып кеткен бұл жүк машинасының ізіне ұқсайды қараңыздар бастапқыда жөндеу жұмыстарын жүргізетін шығар деп ойлағаным олай емес екен дейді видео авторы бірнеше құлыптастар бұзылып мәрмәр тас ескерткіштер қақ бөлінген бұл жағдайға қатысты марқұмдардың туыстары өз наразылықтарын білдірді олардың айтуынша қаскүнемдер қабірлерді көлікпен таптап өтіп тас талқанын шығарған жолдың маңында машинаның дөңгелектерінің ізі қалған ал полицияның мәліметінше осы дерекке қатысты қылмыстық іс қозғалып қаскөйлер іздестірілуде христиан болсын басқа да дін болсын бәрі бір адам дүниеден өтеді бірақ өлген адамға құрмет көрсету керек біз білмейміз енді мұнымен органдар айналысатын шығар біз бұған ештеңе істей алмаймыз дейді жергілікті тұрғын аян дарбаев достар біздің каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыздар келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін